Өткен президент сайлауында шымкенттіктер белсенділік танытты. Дауыс беру бойынша шаһар жұртшылығының 85% тарихи таңдауын жасапты. Бұл туралы Аманат партиясы Шымкент қалалық филиалында ұйымдастырылған талқылау диалог алаңында айтылды. Президенттік сайлаудың қорытындысына арналған жиында партияның алдағы жоспарлары да талқыланды. Сайлау 2022 жаңа қоғам тақырыбында өткен жиында Аманат партиясының Шымкент қалалық филиалының атқарушы хатшысы Жанар Бектаева президенттік сайлау кезінде мегаполис тұрғындары белсенділік танытқанын сөз етті. Нәтижесінде республикалық көрсеткіш бойынша 85-50% бен 3-ші орынға жайғасқаны белгілі болды. Сондай-ақ талқылау алаңында коалицияның мақсаты айқындалып, жоспарлары талқыланды. Президенттің ұлықтауына бардық. Сол кезде президентіміз айтып өткендей, бұл ең бірінші халықтың бірлігінің арқасында жеткен жеңістік. Өйткені бұл сайлауда коалиция болып көптеген жұмыстар атқарылды. Сайлау бағдарламасын кеңінен халыққа түсіндірілді. Соның үшін Шымкент қаласында қатысушылардың ішінде Қазақстан бойынша 3-ші орында, яғни 85-50% халық осы президентке дауыс берген. Соның жеңісі бойынша үлкен қорытындылар жасалып жатыр. Ендігі біздің осы бүгінгі талқылауда жалпы коалицияның қандай мақсаты, олардың бізбен бірге жүргендегі негізгі басым бағыттары, ары қарай атқарылатын жұмыстар бойынша баяндайтын боламыз. Соның аясында талқылауға шақырып отырмыз. Жалпы халықтың көптеген көкейтесті мәселелері алдағы сайлауалды бағдарламада орын алады. Ол бойынша арнайы біз баяндайтын боламыз. Құжат күйінде кеше ғана президентіміз баяндап өткендей, біздің халықтың ол ең бірінші аманатын арқалаған үлкен жауапкершілік. Осы жауапкершілікті енді 7 жылдық мерзімде барлық өзімнің жаңағы алға қойған мақсаттарымен атқарып шығамын деп уәде берді, халықтың алдында ант берді. Осыған куә болып қайттық біз. Алдағы уақытта енді әділетті, қуатты Қазақстанды құруда барлығымыз бірлесейік. Бірлік бар жерде үлкен жетістіктер нәтиже болатынына көзіміз жетті, соны байқадық. Жалпы Аманат партиясында өздеріңіз білесіздер, соңғы уақытта бізде президенттің тапсырмасымен жер аманаты деген үлкен комиссия құрылған. Бұл комиссияның да міндеті осы халыққа жұмыс жасау, еленбей жатқан жерлерді халықтың мемлекеттің меншігіне бере отырып, теңге бөліп беру, барлық халықтың жағдайын жасау. Ендігі осы жер аманатынан кейінгі бағдарламамыз осы ауыл аманаты тұғын. Ауыл аманатының да негізгі міндеті ауыл шаруашылық жерлерін барлық халықтың игілігіне беру. Ауыл шаруашылық министрлігі көптеген қазіргі таңдағы жобаларын жүзеге асыруда халықты жаппай қатыстыру болып табылады. Осыған сәйкес президентіміз кеше ең бірінші заңды ауыл туралы заңға қол қойдым деді. Өйткені қуатты өңірлер ол қуатты мемлекеттің негізгі күші болып табылады. Сондықтан өңірлер, ауылдар дамыған кезде мемлекетіміздің экономикалық жағы да дамитынын көрсетті. Ұлықтау салтанаты кезінде президент ел мүддесі, халық сенімі, экономикалық өсімнің өздігі және саяси трансформациясы жайлы сөз қозғады. Сонымен қатар ауылды дамыту туралы жарлыққа қол қоятынын айтқан еді. Ел азаматтарының 40% қоныстанған ауыл аймақ өркениеттен алшақтап кетті деген партия өкілдері елді мекендерде инфрақұрылымды дамытып, мектептер мен ауруханаларға білікті маман тарту керектігін айтты. Байлық не керек? Адалынан жимасаң, билік не керек, әділдік құрмасаң деп айтты. Мен президентіміздің айтқан осы сөзін ел басқарудың негізі ұстанымы және сол елді басқарудың болмысы деп білем. Егер де тұрғы осы айтылған дүниені білемін неке кесіп тастайсыңдар. Жалпы демократия дегеніңнің негізі осы айтылған сөзді жатыр деп ойлаймын. Бұл бір деңіз. Екіншіден, салған жерден ауылды дамыту туралы жарлыққа қол қоямын деді. Бірінші болып сол ауылды дамыту деген жарлыққа қол қоямын деді. Бұл дегеніңіз Қазақстанның 40% тұратын, сіз бен біздің ағайынымыз тұратын аймақтың өркениеттен сәл шеттеу болғанын, оны біз осы бүгінгі жағдаймен келісе алмайтынымызды, біз ауылдың жағдайын қаланың деңгейіне жеткізуіміз керек екенін айтты. Бірінші жарлығының осындай болғаны және салған жерден осы бағытты ұстанғаны мен үшін өте қуанышты нәрсе болды. Енді Шымкент қаласында ауыл аймақ жоқ, бірақ дегенмен өзім денім, төбім сол ауылда шыққан. Ауылда мәселе көп. Ауылда ең бірінші инфрақұрылым, ол жол, су, газ, жарық барлығының қолдану деңгейі,
қолдану мерзімі өткен, ескірген. Бұл бір. Екіншіден, білім беру, денсаулық сақтау саласында білім беруді біршама дұрыс деп айтуға болады. Енді ауылды жерде мектеп бар, Құдайға шүкір, жақсылы жаманды болса да. Ал денсаулық сақтау саласында мамандар жетпейді. Бұл біздің ауылға назар аударуымыздың керек екенін айтады. Егер де сол ауылдан келіп қалаға, облыс орталығына, неге әйтпесе мынау Шымкент қаласына келіп диагностикалық орталыққа тіркеуді көріп өшірде тексеруден өтіп жатқан болатын болса, бұл ауылдың денсаулық сақтау саласының деңгейін көрсетеді. Демек, ол жақта білікті мамандардың және қажетті құрал жабдықтардың жоқ екенін білдіреді. Олай болмау керек. Адам тұрғылықты жерінде өзіне қажетті медициналық көмекті алу керек. Сол үшін біз ауылға назар аударуымыз керек деп ойлаймын. Қалаға оқыған жастарымыз неге қалып қалжақ, неге ауылға келіп айтпайды? Ол сіз бұны риторикалық сұрақ енді жаным, жаңағы не үшін жарлыққа қол қойылып жатыр? Өйткені ауылда енді бұрынғыдай мысалы мәдениет үйлері жетіспейді. Қызығып анау жастарымыз қызығып ауылда тұратындай жағдай жоқ. Қаламен салыстырғанда ауылдың жағдайын жақсартамыз деп назар аудар бірінші жарлыққа қол қойып отқан осы себептен деп ойлаймын. Өйткені ауылда жастарды ұстап қаламайтын болатын болсақ, онда біз урбанизация жастардың қалаға тартылу жағдайын тоқтата алмаймыз. А біздің жеріміз кең, Қазақстанның әлемде 9-шы орында тұрмыз. Ал жастарды біз ауылда ұстауымыз керек. Өйткені қаланы асырап отқан сол ауыл. Ауылдың біз жағдайын жақсартуымыз керек деп ойлаймын. Талқылауға қатысқан спикерлер Қасым-Жомарт Тоқаевтың реформалар жолында халықты қолдау бар екенін дәлелдегенін айтты. Сондай-ақ президенттің сайлауалды бағдарламасының негізгі мақсаты болған халықтың өмір сапасын жақсарту жолындағы іс-әрекеттері орындалатынын жеткізді. Мен халықтың сенімін ақтауға бар күшімді саламын. 26 қарашада Астанада өткен президентті ұлықтау шарасында Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деді. 7 жылға таққа отырған мемлекет басшысы мүмкіндікті пайдаланып халыққа үндеу жасады. Мақсат міндеттерді айқындап, бірқатар жоспардың жүзеге асуына ықпал етуге шақырды. Ал Шымшаһардан барған делегация инаугурациядан алған әсерлері туралы ой бөлісті. Президенттің бағдарламасын жүзеге асыруға білек сыбана кірісіп кетті. Президент жалдамалы менеджер, халық онымен белгілі бір мерзімге ғана келісім шарт жасайды. Бұл мемлекет басшысының Қасым-Жомарт Тоқаевтың өз сөзі. Жақсы сөз. Ал жалдамалы менеджер жағдайды жақсарта ала ма? Біз жақсарса дейміз, халықтың күтетіні де осы. Елдің аманатын арқалап жүрген Жанар Әлібек қызы ұлықтау шарасынан ерекше сезіммен оралды. Ендігі мақсат ортақ, мүдде айқын. Ол жаңа һәм әділетті Қазақстанды құру. Биылғы жылы өзі саяси процестерге толы жыл болды. Партиямыздың аты өзгеріп, екі саяси науқанды өткіздік. Бірінші ол саяси жаңағы реформа, конституцияға енгізілген референдум, одан кейінгісі мына президенттік сайлауды. Осының барлығында біздің аманат партиясы ақпараттық насихаттық жұмыстарды заңға сәйкес мерзімде өткізді. Соңғы президенттік сайлауда да біздің Шымкент қаласынан жалпы 96 ақпараттық насихаттық топты спикерлеріміз болып, елді халықты аралап, осы кандидатымыз Қасым-Жомарт Кемелұлының сайлауалды бағдарламасын насихаттадық. Кеше ғана осының жеңісін көріп, ұлықтау рәсіміне қатысып қайттық. Шымкент қаласынан барған делегаттардың барлығы жақсы әсерде келді. Оның барлығын өздері пікір қылып жазып жатыр. Жалпы шетелден келген бақылаушылар да оң пікірін беріп жатыр. Қазақстанда саяси жауапкершілік, саяси мәдениеттің, саяси прогрестің жоғарылағанының көрсеткіші. Шымкент қаласында мегаполистердің ішіне қатысу жағынан және президентке қолдау білдіру жағынан жоғарғы пайыздарды көрсетті. Бұл бізді қуантты. Жұмысымыздың жетістігі деп белгіледі көзімізге. Ендігі ұлықтау рәсімінде келетін болсақ, кеше ғана 26 қарашада өтті. Қатысуда президент ең бірінші өзінің жаңағы ант беру рәсімінде тебіреніп, толқынысын байқады қол кісінің. Әрине үлкен халықтың алдында, елдің алдында ант беру үлкен жауапкершілік екенін сезініп тұр. Толқыдық әрбір сөзі шынымен де жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді дегендей жетті. Ең бірінші ол кісінің бойынан шынайылықты, халыққа адал қызмет етемін деген ниетін
байқадык. Ең бірінші өзгерістерін осы сайлау алды бағдарламасындағы әділетті мемлекет, әділетті экономика, әділетті қоғам атты сайлау алды бағдарламасын жүзеге асыруда ең бірінші осы ауылға көңіл бөлу заңға қол қойғанын енгізіп отыр. Жаңаға әділетті мемлекет жүйесіндегі сенаттың сайлауын тездетіп отыр. Бұның барлығы жаңағы құрылымдық заңдардың тез жүзеге асуына әсер етеді. Одан кейінгісі жаңағы шетелдегі біздің капитал мен активтерді елге қайтару заңдарына қол қою бойынша осылар да айтты. Одан кейінгісі жаңағы адал еңбек, адал жаңағы халыққа қызмет ету өзінің барлық сөздерінде осындай әсерлі пікірлерді естідік. Бізге де үлкен жауапкершілік, халыққа да. Енді халыққа сеніп айтып отқан дүние біздің де бойымыздағы үлкен жауапкершіліктің артқанын сезіндік. Ең бірінші осы әділетті қоғамға халықтың дайындығы, осы өмірлік құндылықтарды өзгерту керек екенін, мемлекетке үлес қосу керек екенін, барлығымыз бірге мемлекет құрамыз деген қағидасы өте ұнады. Барлығын бірге жасаймыз, халықпен бірге болуға, бірге әділетті қоғам құруға шақырғандығы көрініп тұрды. Осындай әсермен, үлкен жауапкершілікпен келдік, жұмыс басталды деді. Тездететін сияқты, биылғы жылдың өзінде көп саяси процесс болды ғой. Сол сияқты алдағы уақытта да біздің келесі жылымызда өткен реформалармен көп жұмыстарды алдымызда күтіп тұрғаны байқалды. Жалпы біздің сайлау алды бағдарламасы 655 іс-шара жүзеге асты. Оның барлығы бізде республикалық ақпараттық насихаттық топ, жаңа өңірлік ақпараттық насихаттық топқа бөліндік. Республикалық ақпараттық топ бізде 23 қараша күні келіп, қала бойынша 23 шара өткізді. Оның құрамында осы Аманат партиясының төрағасы Ерлан Жақанұлы Қошанов та қатысып, көптеген ұжымдармен кездесіп, осы сайлау алды бағдарламасын түсіндіріп, халықтың ой-пікірін, соның ішіндегі зиялы қауым, одан кейін өндіріс орындағы ұжымдармен, мынау жас ғалымдармен кездесті. Көптеген басқа да насихаттық топтардың барлығы бір күннің өзінде біз 23 шара өткіздік. Сол сияқты күнделікті бізде 16-20 шарадан өтіп тұрды. Оған біздің осы Шымкент қаласының партия ардагерлері, қоғам белсенділері, жаңағы партиялардың, басқа да партияның өкілдері қатысты. Коалицияның ең біріншіден біздің партияның тұғырнамасында да, біз биылға бекіткен тұғырнамада да әртүрлі көзқарастағы адамдар болуы мүмкін, бірақ барлығымыз мемлекеттің мүддесіне келгенде біргеміз деген қағидасы бар. Соған сәйкес осы сайлауда осы сөздің дәлелі ретінде біздің Аманат партиясының жаңағы ұйымдастыруымен көптеген коалиция құрамына кірді. Үлкен ол форумда қабылданды. Ақ жол партиясы, бұрынғы коммунистік, қазір халықтық партия деп жатырмыз. Одан кейін көптеген 23 қоғамдық бірлестіктер, ардагерлер ұйымдары, жастар, жастаймыз дегендер, көптеген біздің осы қоғамдық бірлестіктердің барлығы қосылып үлкен жұмысты атқарды. Бұның барлығы елге, болашаққа деген үлкен үміт күтіп отқандығы, елдің тұтастығы, бірлігін көрсетті. Осы бірлік жеңіске жетті деп ойлаймын. Президент үкіметке заңсыз шығарылған капиталды қайтару үшін қажетті рәсімдерді реттейтін заң жобасын әзірлеуді тапсырды. Біз әділдікті қалпына келтіріп, елден заңсыз шығарылған барлық активті қайтаруға тиіспіз, деді мемлекет басшысы. Бұдан былай әділетсіз баюға тосқауыл қойылады, ал қайтарылған барлық қаражат азаматтардың игілігіне жұмсалмақ. Осының есебінен өндіріс орындары, мектептер мен ауруханалар салынады. Оқу, білім, өнер, ғылымға бет бұрған жастарды қолдау шарасы артады. 20 қараша күні Астана қаласында президенттің инаугурация салтанаты өтті. Ол салтанаты инаугурацияда Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің болашақтағы жоспарларымен ел алдында өзінің паш етті. Әрине, бұл инаугурация қатысу біз үшін үлкен мәртебе болды. Және де 2000-нан астам қатысушылар болды. Оның ішінде депутат корпусы, ірі бизнес иелері, содан кейін бүкіл Қазақстан түкпір-түкпірінен келген Аманат партиясының өкілдері, басқа партияның өкілдері және де азаматтық қоғамның өкілдері болды. Әрине, өзінің ел алдындағы айтқан сөздерінде Қасым-Жомарт Кемелұлы ең бірінші біздің еліміздегі болып жатқан мәселелерге тоқталды. Оның ішінде ауыл шаруашылық мәселесі, өзінің уәдесінде
O kısı ağıl şarışka köp köngül bölgetini, yani de ağılda tırgan 40% halktyın jahdayın jahsatuğa jahday jasayımız dep aytı. Yani de ışkı, Respublikamız ışkı sayısatına, yani sırtkı sayısatına da köngül böldü. Sırtkı sayısatında Kazakstan özünün berik pozisyası turalı nahtı aytı. Biz adil Kazakstan, adiletti Kazakstan'da kuruda öz jumıstarını jalgastıramız. Jene referendum aldındağı bergen uadelerin bərin iske asıramız dep aytı. Jene de özünün nau, salau aldı bağdarılmasında dağı köp köngül bölgen tek kana ağıl şarışılık emes, bizneske de, bizneste kolaylı jağday jasaudı nahtı aytıldı. Bizneske memleket özün koldauın jasaytındı öde berdi. Jene de tağı bir mesele, ol jastar meselesi. Arine bizim bolşağımız jastar. Sonunda bolşağ jastarga prezident öz men jastarga senem dep айтты. Әрине оны біз қолдаймыз, өйткені біз өзіміз жастарды тәрбиелеп келе жатырмыз. Әрине президенттің осы саясатын біз де қолдаймыз. Жастарға болашақта білім алуға, жұмыспен қамтуда мемлекет өзінің әсерін тигізеді деп сенеміз. Және де президенттің өз еліне мынау республика маған аманат, және аманатқа мен қиянат жасамаймын деген сөздеріне әрине жүрегімізде өзінің орын тапты деп айта аламын. Маған өте қатты әсер бергені президент өте нақты және де қысқа және де мынау өз сөзінде мынау өз еліне деген жанашырлығын көрсетті. Өз еліне деген сенімін білдірді. Және де біз бір ұлтпыз, бір қоғамбыз. Біз әділетті Қазақстанда, Қазақстанды құруға дайынбыз деп Қасым-Жомарт Кемелевтің сөздерінде терең мағынасы бар. Және де соңғы Қазақстанда болған саяси дағдарыс деп айтуға да болады. Қаңтар оқиғасына дейін Қазақстанда барлық болып жатқан өзгерістерге ойланып, толғанып, өз еліне сенімін білдіретін нақты көрдік. Және де сайлауда да оны көрдік. 81%-дан жоғары сайлаушылар Тоқаевқа өз дауысын берді. Инаугурация кезіндегі қандай әсер? Әрине, мынау бізге инаугурацияға болу ол үлкен сондай құрмет болды. Екінші жағынан Қасым-Жомарт Кемелевтің қасында болу, ол кісімен бір командада болу, бірге осы саясат іске асыру, біздің жергілікті мынау тұрғындар, әр түрлі қалдан келген өкілдер, депутаттар мысалы да барлығы да осы идеяны ары қарай іске асыруда біз өзіміздің еңбегімізді және еңбек етуге таянбаймыз деп айтқан. Ауыл дамымай, мемлекет байымайды. Ел өркендеуінің негізгі драйвері ауыл шаруашылығы. Қасым Жомарт Тоқаев бұл мәселені сайлау алды бағдарламасында да тайға таңба басқандай етіп көрсетті. Кемел келешекті құру бір адамның қолынан келмейді. Сондықтан бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, жұмыла жұмыс істеуіміз керек дейді ұлықтаудан оралған ұлт жанашырлары. Мегаполисте баспанасы мен көлігінің салығынан жалтарып жүргендер көп. Бірған Әл-Фараби ауданда жеке тұлғалардың берешек сомасы 328 миллион теңгеге жеткен. Бұл туралы Әл-Фараби ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы басшы орынбасарының міндетін атқарушы Бағдаулет Өтембаев баспасөз брифингінде баяндады. Ағымдағы жылдың 10 айында Әл-Фараби ауданында мемлекеттік бюджет жоспары 51 миллион 929 мың теңге болатын, нақты түсім 54 миллион 716 мың теңгеген құрап, жоспар 105.4%-ға орындалған. Бұл өткен жылдың 10 айымен салыстырғанда өсу қарқыны 112.6%-ді құрап, түсім қаржы 6 миллион 123 миллион теңгеге артқан. Десек те берес сома 4.3 миллиард теңгені құрап отыр. Бүгін мен Әл-Фараби ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының 2022 жылдың 10 айында атқарған жұмыстарына тоқтап өтемін.
Жалпы 2022 жылдың 10 айы бойынша бекітілген мемлекеттік бюджеттің жоспары 51,9 миллион теңгені құраса, нақты 54,7 миллиард теңге қамтамасыз етілді. Жоспар 105,4% орындалды, немесе 2 миллиард 787 миллион теңге арт қамтамасыз етілді. Өткен жылдың 10 айымен салыстырған кезінде өсу қарқыны 102,6% құрады, немесе 6,1 миллиард арт қамтамасыз етілді. Бересі өндіру бойынша мәлімет. Бірінші қараша жыл жағдайына бересі сомасы 4,3 миллиард теңгені құрады. Жыл басымен салыстырғанда 1,4 миллиард теңгеге, немесе 24% төмендеген. Бересі сомасын төмендету мақсатындағы келесіде негізгі жұмыстар атқарылды. Негізгі 10 борышкер бересі сомасы 2,7 миллиард теңге құрайтын борышкерлерге қатысты мемлекеттік тіркеуін жарамсыз деп танылды. Сонымен қатар 23 борышкерге қатысты сомасы 1,3 миллиард теңгені құрайтын сот органдар арқылы банкрот деп табу үшін талап арыздар жолданып, нәтижесінде сот шешімімен банкрот деп танылды. 6 борышкерге қатысты бересі сомасы 388 миллион теңгені құрайтын борышкерлерге 16 рәсімі қолданылды. Сонымен қатар Салық кодексінің 49 бабына сәйкес бересі сомасы 761 миллион теңгені құрайтын 19 борышкерге қатысты төлеу мерзімін кейінге қалдыру рәсімі ұсынылды. Ол атап өтсек, ең ірісі стройлық жүйесіне қатысты төлеу мерзімі өзгертілген, сомасы 54,9 миллион теңге және фирма пегжішісі 18,8 миллион теңгені құрайды. Өндірістік емес төлемдер бағыты бойынша. Өндірістік емес төлемдер бағыты бойынша бүгінгі таңға 893 миллион теңгеге қосымша резерв өндірілді. Оның негізгі бағыттары мүліктік табыс бойынша барлығы 353,8 миллион теңгені құрады. Сонымен қатар мүлік салығын уақытылы табыс етпегені және нөмір 7-ші хабарлама, яғни мүлік сомасын кемітіп төлеген салық төлеушілерге қатысты жалпы 141,8 миллион теңге қосымша өндірілді. Сонымен қатар жер салығы бойынша 9,1 миллион теңге қосымша өндірілді. Жалпы өндірістік емес төлемдер бағытының негізгі жұмысы ол коммерциялық мақсаттағы салық салу объектісі бар салық төлеушілерді әкімшілендіру болып табылады. Бүгінгі таңға сол тұлғаларға 1695 хабарлама жолданып, оның 1258 хабарлама орындалып, қосымша 2,4 миллион теңге өндірілген. Сонымен қатар мүлік салығын төмен көрсетіп тапсырған 169 салық төлеушіге 349 хабарлама жолданып, оның 242 хабарлама бойынша 95 миллион теңге қосымша резервтер өндірілді. Жеке тұлғалардың берешегі бойынша. Бүгінгі күнге жалпы жеке тұлғалардың берешегі 327,9 миллион теңгені құрап отыр. Жыл басымен салыстырғанда 6%, немесе 19,1 миллион теңгеге өсіп отыр. Оның ішінде көлік салығы бойынша жалпы сома 239 миллион теңгені құрайды. Салық төлеушілер саны 4341. Мүлік салығын төлеушілер берешегі 13971 салық төлеушінің 80,9 миллион теңгені құрайды. Және жер салығы 4815 салық төлеуші берешек сомасы 7484 теңгені құрап отыр. Жеке тұлғалардың берешегінің өсу себебі қазан айының бірінші жұлдызында 2021 жылға жеке тұлғалардың мүлік салығы есептелініп, салық төлеушілердің бет есептеріне отырғызылған. Қазіргі таңда
сол берешегі бар салық төлеушілердің барлығына салық кодексінің талаптарына сәйкес берешек қарыздарды уақытылы төлеу туралы хабарлама жолданылды. 30 жұмыс күні ішінде төленбеген жағдайда салықтық бұйрық қалыптастырылып, жеке сот орындаушыларына жолданатын болады. Келесі бағытымыз. Мемлекеттік қызмет көрсету бағыты. Жалпы мемлекет кірістер органдарының негізгі жұмыс бағыты ол салықтар және бюджетке төленетін басқа да төлемдердің толықтылығы мен уақытылығын бақылау болып табылады. Сонымен қатар мемлекеттік кірістер органдары сапалы мемлекеттік қызмет көрсету негізгі бағыттарының бірі болып табылады. Кірістер органдары көрсетілетін 43 қызметтің 14 қызметін аумақтық, яғни аудандық мемлекеттік басқармалары көрсетсе, оның 13 қызметі электронды түрде алу мүмкіншілігі көзделген. Электронды түрде қызметтерді барлығыңызға белгілі салық төлеушінің кабинеті немесе электронды үкімет егов порталы арқылы алуға болады. Ауданда көлік үй салығынан да жеке тұлғалардың берешегі көп. Бүгінгі таңда жеке тұлғалардың берешегі 327,9 миллион теңгеге жетіп отыр. Бұл көрсеткіш жыл басымен салыстырғанда 19 миллион теңгеге өсіп отыр. Жалпы 2022 жылдың 10 айында басқармамен 207,027 мемлекет қызмет көрсетілді. Оның ішінде 206,378 қызмет немесе 99,7% электронды түрде және 644 қызмет немесе 0,3% қағаз жүзінде көрсетілді. Сонымен қатар сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және болдырмау мақсатында бір қатар электронды және баламалы түрде қағаз жүзінде көрсетілетін қызметтерді азаматтарға арналған үкімет коммерциялық емес акционерлік қоғамына берілді. Яғни салық төлеуші электронды немесе баламалы түрде қағаз жүзінде көрсетілетін қызметтерді электронды түрде алуға мүмкіншілігі болмаса, қағаз жеткізушіде қызметті алу үшін заңды тұлғалар орналасқан жері бойынша, жеке тұлғалар тіркелген жері бойынша азаматтарға арналған, яғни халыққа қызмет көрсету орталықтарына жүгініп қажетті мемлекеттік қызметті алуға мүмкіншілік бар. Мемлекеттік кірістер органдарының негізгі жұмыс бағыты салықтардың және бюджетке төленетін төлемдердің түсу толықтығын қамтамасыз етумен қатар сапалы мемлекеттік қызмет көрсету болып табылады. Мемлекеттік кірістер органдарының көрсететін 43 қызметтің 14 қызметін аумақтық, яғни аудандық мемлекеттік кірістер басқармалары көрсетеді. 14 қызметтің 13 қызметін электронды түрде алу көзделген. Мемлекеттік қызметтер электронды түрде электронды үкіметтің егов.кз порталы салық төлеушінің кабинеті арқылы алуға болады. Шымкентке әскери борышын өтеуге келген 135 жауынгер отанына адал болуға ант қабылдады. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығының механикаландырылған бригадасында ант беру рәсімі өтті. Әскери бөлімнің саптық алаңындағы салтанатты шараға бригада командирі, ардагерлер ұйымдарының өкілдері мен сарбаздардың ата-аналары қатысты. Можем стоять здесь и идти. Пойдем, мам, әскери рәсімде қолында қару бар сарбаздар өз борышын лайықты орындауға ел бостандығы, тәуелсіздігі мен конституциясын, халықты және заңды түрде сайланған Қазақстан президентін батыл қорғауға ант берді. Олардың арасында атыраулық үшемнің екі сыңары да бар. Нұр мен Сұлтан Ілиясовтардың ант қабылдау рәсімін тамашалауға арнайы келген әкесі әскери бөлімдегі жағдаймен танысқанын айтады. Осы балдарым Шымкентте 35-748 бөлімшесіне келіп, өзің әскер бауырсын көтеп атыр. Балдарым өте тамаша, көрдім, столовыйда болдым, плацыста көрдім, бүгін присяга алғандарыңды көрдім, ант алғандарын өте ризамын. Осы
воинский частьтын акимчиликтерине, осында сержанттарга, офицерлерге барлыгына өтө ризашылыгымды билдиремин. Бүгүнкү аскерий ант кабылдаганыма өтө кубанычтымын, өткөн өзүмдүн алган эмоцияларымды жеткизе билдим. Жана да эч кандай катиликсиз барлыгын орундап чыгууга тырыштым. Казыргы сәтте отан алдындагы кызметимди аткаруудам. Атырау облусунан келдим. Мен бүгүн жакшы аскерий ант кабылдадым. Президенттің ұлықтау рәсіміне сәйкес келген ант беру рәсімі сарбаздар мен олардың ата-аналарына бұл күнді есте сақтауда қосымша себеп болды. Сарбаздардың ата-аналары жақында қол қойылған қорғаныс ведомствосы мен жоғарғы оқу орындары арасындағы келісімдер жақсы қызмет үшін тамаша ынталандыру, әскерден кейінгі өмірлеріне жақсы трамплин болады дейді. Ант беріп салтанатты шерумен өткеннен кейін сарбаздар дайындаған қойылымдар мен қару-жарақ пен саптық амалдарды орындап өнер көрсетіп әскери дефиле жасады. Сарбаздар мұның бәрін бір ай ішінде үйренген деп хабарлады Шымкент гарнизонының баспасөз қызметі. Шымкентте еңбек қауіпсіздігі бойынша жыл басынан бері 25 жазатайым оқиға орын алса, 45 азамат зардап шеккен. Жазатайым жайттардың басымы өңге өнеркәсібі мен құрылыс алаңдарында тіркелген. Бұл туралы қалалық мемлекеттік еңбек инспекциясы басқармасының басшысы Бауыржан Қалжанов бақ өкілдерімен өткен брифингте мәлімдеді. Сондай-ақ басқарма басшысы еңбек қауіпсіздігіне байланысты жұмысшылардан түсетін арыз шағымның бар екенін де жасырмады. Еңбек инспекциясы заң бұзушылыққа жол бермейді. Жалақы мәселесі мен төменгі айлық мөлшерін көтеру, ұжымдық шарт пен еңбек шарттарын электронды тіркеу бұл еңбеккерлердің заң алдындағы құқығын қорғауға арналған басымдықтар. Десе де шаһарда жұмыста жүріп жарақат алатындар саны азаймай тұр. Жыл басынан бері түрлі сала бойынша 25 жазатайым жағдай тіркелген. Қызмет барысында бақилық болғандар да бар. Еңбек қызметімен байланысты жазатайым 25 жағдай 25 оқиға орын алды. Оның ішінде 20 адам топтық 5 топтық оқиғаның ішінде зардап шекті. Жазатайым оқиғалардың нәтижесінде 40 адам бізде зардап шегіп отыр жыл басынан бері. Жазатайым оқиғаларды саралайтын болсақ, экономикалық салалар бойынша құрылыс саласында бізде өсім көрініп отыр. Бұл жерде сонымен қатар денсаулық сақтау саласында, өңдеу өнеркәсіп саласында, сауда саласында бізде тұрақты түрде өсімдер болады. Өйткені бұл салалар осы жазатайым оқиғалар көп орын алатын технологиялық процестерге байланысты сондай салалар. Оны айдың қорытындысы бойынша жалпы бізге арыз шағымдар түскен болатын болса, 316 арыз шағым бойынша біз тексеруді ұйымдастырған болатынбыз. Соның ішінде еңбек жағдайына байланысты 9 ғана арыз шағым болып отыр. Өйткені бізде жалпы көбінесе айлықтың уақытылы төленуі, сонымен қатар еңбек заңнамасына сәйкес қарастырылған жаңағы бұйрықтар, болмаса сыйақы беру сияқты мәселелерде бізде арыз шағымдар болады. Өкінішке орай еңбек қауіпсіздігі бойынша, еңбек құқықтарын қорғау бойынша қызметкерлер өте аз шағымданады. Оны айтып отырған себебіміз бізде мысалы қазіргі таңда бақылау жұмыстарын тек қана осы арыз шағымдардың нәтижесінде жүргіземіз. Бізде барып ол жерге тұрақты өзіміз қалаған өндіріс орнына кіріп, ол жерде жаңағы өндіріс қауіпсіздік шараларының сақталуын қарай алмаймыз. Өйткені ол мынау кәсіпкерлік кодекске сәйкес біз тіркеліп арнайы тексеру ретінде баруымыз керек. Ондай бізде алдын ала тексеру жоспары әзірленеді. Ол бойынша да мысалы алдыңғы кезеңдерде өрескел заңбұзушылық жасаған мекемелерді ғана тексереміз. Сонда ол өрескел заңбұзушылық жасаған мекемелер бір 10 шақты болатын болса, оған қоса 9 арыз шағымды қосатын болсақ, өндірістік қауіпсіздікке байланысты бұл өте аз. Сондықтан қазір алдағы уақытта біз айта кетеміз еңбек қауіпсіздігін жұмыскерлердің құқықтары мен жұмыс берушілердің міндеттері бойынша. Жалпы орын алған кезде жазатайым оқиға заңдарға сәйкес міндетті түрде жұмыс беруші хабарлау керек тиісті органдарды. Ол бірінші ішкі істер органдарын, денсаулық сақтау органдарын, еңбек инспекцияларын хабарлау керек.
24 саатын ичинде одан аскан болотун болсо, бул жасырган болуп табылат. Бул соган он мен каса бизге түшкөн акпаратка байланыштуу биз 24 саатын ичинде ауырлык даражасын аныктап арнайы комиссия курабыз. Арнайы комиссияда бул жумуш берүүчүдөн, жумушкердин жана бир эмгек инспекторунан туратын 3 шакты комиссия болот. Сол комиссия толук зерделейт. Толук зерделеп, жанагы кандай жагдайлар бул жерде оган асер этти, ким кинали деген сыяктуу маселелерди эмгек катнаштары тургусунан зерделеп, аны ички иштер органдарына жолдойт. Ички иштер органдарына бул кылмыштык иштин курамына кошулуп, алар карап өздөрүнүн процедуралык зерделөөлөрүнө байланыштуу сонун сотко жолданып, соңку чечим сотто айтылатын болот. Жалпы биз соган дейин жанагы акимчилик укук бузуучулук кодекс менен карастырылган жанагы айыппулдар, сонун катар эскертүүлөрдү болсо өзүбүздүн эмгек кодексинен карастырылган кандай шараларды аткаруу керектигин биз нускама ретинде беребиз. Сосун ары карап жумуштар жүргүзөбүз. Орун алган жагдайлар боюнча жанагы 25 жагдай болду дедик. Булардын баарлыгы боюнча ички иштер органдарына материалдарыбыз жолданды. Сонун катар мына калаанын аумагында бизде 3 шакты комиссия жумуш иштейт. Ал анын курамына акимдик, жумушкерлерди, биздин кәсіп одактар федерациясы бул жерде мүдделерин коргойт, жумуш берүүчүлөрдүн, но жумуш берүүчүлөрдүн конфедерациясы дейтин бизде республикалык уюм бар. Осы 3 шакты, осы 3 шакты комиссия жумуш жүргүзөт. Сол жерде осы орун алган жазатайым окуялардын натыйжелерин биз чыгарып, ал жерде жумуш берүүчүлөрдү тыңдап, жанагы болгон жагдайларын зерделеп, өздөрү тапшырма берет. Осы ғимаратта да ол алдын бір екі рет бізде өткен болатын. Жалпы жыл басынан 11 рет 3 шақты комиссияның отырысы өтті. Енді мынау еңбек қауіпсіздігіне келетін болсақ, еңбек қауіпсіздігі бұл еңбек қызметінде еңбек қызмет процесінде жұмыскерлерге зиянды және қауіпті өндірістік факторлардың әсерін болғызбайтын іс-шаралар кешенімен қамтамасыз етілген жұмыскерлердің қорғалуымен байланысты жай-күйі болып табылады. Еңбек қауіпсіздік жағдайлары жұмыскер еңбек міндеттерін орындаған кезде еңбек процесі мен өндірістік ортаның еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау талаптарына сәйкестігі болып табылады. Жұмыс берушілер жұмыс орындарының еңбек қауіпсіздігін талаптарына сәйкес болуын қамтамасыз етулері қажет. Ол бізде заңнамамен міндеттелген жұмыс берушіге. Мынау слайдтарды қарап тұрсаңыз, бізде жұмыс орындары өзінің орналасқан ғимараттарының құрылысы жағынан өздерінің функционалдық мақсаттарына және еңбек қауіпсіздік талаптарына сәйкес болу керек. Өйткені мысалы бір ғимарат мысалы бейімделуі мүмкін, жаңа ол жерде желдеткіштері басқа да басқа мәселелері мысалы зиянды факторлардың әсер етпеуін қамтамасыз ету керек. Мысалы жаңа айтайық, наубайханада наубайханаға бекітілген бір ғимаратта біз ол жерде ауыр жаңа металлургияны орналастыра алмаймыз. Сол сияқты әрбір ғимараттар өзінің функционалдық талаптарына сәйкес болу керек. Жұмыс жабдықтары қауіпсіздік нормаларына сай келуге, жұмыс орындарындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қорғау құрылғыларымен қамтамасыз етілуге міндетті. Қауіпті аймақтар, авариялық жолдар мен үй жайлардың шығатын жолдар белгіленуге және бос болуға қауіпсіз аймаққа шығаруға міндетті. Өздеріңіз мына мысалы осындай белгілер болады. Мысалы сонда қауіпті жағдай болған кезде қай жақтан шығу керек, не істеу керек деген ішінде белгілері міндетті түрде болу керек. Жұмыс орындары орналасқан үй жайдағы температура, жарық, сондай ақ желдеткіш ауа желдеткіштері жұмыс уақыты кезінде санитарлық эпидемиологиялық талаптарға сәйкес болуы тиіс. Ол ғимараттың ішіндегі жаңағы жұмыс істеуге ыңғайлы болу керек, қыс уақытында жылы болу керек, жаз уақытында салқын, сыртқа қарағанда салқында болу керек деген сияқты мәселелер. Жазатайым оқиға кезінде зардап шеккен адамға алғашқы медициналық көмек көрсету және оны денсаулық сақтау ұйымына жеткізу. Мысалы болды ма, жаңағы жаңа бізде жедел қызметке хабарласамаған жағдай болатын болса, онда жаңағы өзі апаруға міндетті. Жаңа біріншіден арнайы күту керек, оны болмаған жағдайда ғана мысалы денсаулығын сақтау мақсатында жаңа жеткізу керек тиісті жерге. Зардап шеккен адамның жақын туыстарын дереу хабардар ету және тиісті мемлекеттік органдарға хабардар ету. Оны жаңа айтып өттім, 24 сағаттың ішінде кешіктірсе ол жасыру болып табылады. Өндірістік жарақат дейтін сипаттамасына келетін болсақ, жұмыскердің еңбек міндеттерін орындау кезінде алған оның еңбекке қабілеттігінің ауырлығына әкеп соққан денсаулығының зақымдануы
мына слайдта көріп отырсыздар, оларды болдырмау үшін мына жұмыскерлерді еңбек қауіпсіздігі бойынша оқытудан нұсқау беруден жарты жылда кемінде бір рет және жылына бір рет білімдерін тексеруден өткізу. Біз оған осы қауіпсіздік шараларына бекітілген адамдар олар міндеттерде оқытылу керек, сонымен қатар бүкіл жұмыскерлер жұмысқа түскен уақытынан бастап осы нұсқаулықтан өту керек, өйткені ол жерде қандай қауіп бар екенін көбісі біле бермейді. Мысалы, жаңағыдай өзінің қызметтік функционалдық міндеттеріне байланысты жұмыс атқару барысында бір жаңа қауіпті аймақтар болуы мүмкін, қауіпті агрегаттар болуы мүмкін, сондықтан ол нұсқаулықтан міндетті түрде өту керек. Жұмыскерлер арнайы киімдермен, қорғаныш құралдарымен, жабдықтармен, аспаптармен, техникалық құжаттармен қамтамасыз ету керек. Егер жұмысты жалғастыру жұмыскерін және өзге адамдардың өміріне, денсаулығына қауіп төндіретін болса, жұмысты тоқтату, жұмыскерге зиянды және қауіпті еңбек жағдайлары, кәсіптік аурудың болуы мүмкіндігін туралы ескерту. Бұл дегеніміз қызметкерді максималды түрде қорғау. Өйткені осы жағдайларды алдын ала ескертілу керек. Алдын ала жаңағы қауіп төндіретін мәселелер болса, барлығы оны ескертіліп қою керек. Мынау біздің заңнамаға сәйкес еңбек кодексінде сонымен қатар арнайы 2005 жылы 7 ақпанда қызметкерлердің еңбек міндеттерін атқарған кезде оны жазатайым оқулардың міндетті сақтандыру туралы заңы қабылданған. Бұл заңға сәйкес бүкіл жұмыс берушілер мемлекеттік органдарды, мемлекеттік кәсіпорындарды қоспағанда барлық жұмыс берушілер өзінің қызметкерлерін осы жазатайым оқиғаның алдын ала сақтандыру керек. Бізде мысалға 7558 ондай кәсіпорындар бар. Соның бізде қазіргі таңда 28.2% ғана осы сақтандырып отыр. Бұл дегеніміз 2128 кәсіпорын жаңа 7558-ін біз өзінің қызметкерлерін сақтандырып отыр. Бұл алдағы уақытта сол өзінің қызметкерлерін әлеуметтік қорғалу бойынша бұл үлкен біздегі жаңағы инструмент болып есептеледі. Сондықтан бұны жұмыс берушілер орындау керек. Мынау жасамаған кәсіпорындардың саны 5430 болса, бұлардың барлығына біз хабарлама жібердік. Жалпы мынау келесі слайд. Келесі слайд. Жұмыскерлер осы жағдайға түспес үшін мысалы келесі талаптарды сақтау керек. Жұмыс берушінің еңбек және ұжымдық шарттарының келісімдердің жұмыс беруші актілерінің талаптарын орындауға талап етуге, еңбек қауіпсіздігін және еңбекті қорғауға, еңбек ұжымдық шарттарының талаптарына сәйкес уақытылы және толық көлемде жалақы төленуіне, бос тұрып қалғаны үшін ақы төленуге, тынығуға, еңбек міндеттерін орындауға байланысты денсаулығына келтірген зиянды өтеуге, ол зиян дейтініміз жаңағы өндірісте зардап шеккен болатын болса, сол қаншалықты оның жаңағы еңбек қабілетіне зиян келтірілді, сол пайыздық есебімен оған залал өтелуі тиіс. Міндетті әлеуметтік сақтандыру, еңбек міндеттерін орындау кезінде жазатайым оқуларын сақтандыруға, кепілдіктермен және өтемақы төлемдерін алуға құқылы. Енді басты осы жазатайым оқиғаларды болдырмауды осы жұмыскер өз қолға алу керек. Өйткені осы міндеттерді орындатқызу керек жұмыс берушіге, талап ету керек. Мысалы, оның ең бастысы келесі нені беріш. Келесі ең бастысы талап ету үшін еңбек шартын талап ету керек. Еңбек шартын түзгеннен кейін еңбек шартында ол жерде мына заңда қарастырылған барлық механизмдер енгізілген. Өйткені ол типтік үлгіде болады. Сонымен қатар 2020 жылы бізде еңбек шарттарының электронды нұсқасын жүргізу жұмыс берушілерге міндеттелді. Қазір енді бізде 90%-дан аса жұмыс берушілер электрондық еңбек шарттарын жасады. Ол дегеніміз мынау жұмыс беруші мен жұмыскердің арасында алдын тек қана қағазда болатын болса, қазір электрондық нұсқада онлайнда режимде оны көруге алуға болады жаңағы тараптарда жұмыс беруші мен жұмыскер. еңбек.кз сайтында әрбір жұмыс берушінің өзінің кабинеті болады, сол кабинеттің ішінде бұны жасақтайды. Осы талаптарды сақтаған жағдайда бізде жұмыс беруші мен жұмыскердің арасындағы тиімді еңбек қатынастары туындайды. Жаңағы айтып отырған мысалы сақтандыру, бізде қазір әлеуметтік қорғау базалық деңгейде бізде сақтандыруға келіп сақтандыру жүйесімен келіп қамтылған. Соның ішінде жаңағы айтқан 7558 компанияның 2128 ғана сақтандырудың жасағаны бұл өте төмен. Сондықтан
Biz жұмыскерлерді, жұмыс берушілерді шақырамыз. Жұмыскердің еңбек құқығын қамтамасыз етуде біріншіден еңбек шартын түзу, екіншіден осы сақтандыру механизмдерін сақтау үшін оны тиісті сақтау мекемелерімен шарт жасасуға шақырамыз. Орын алған жағдайлар бойынша жинақталған материалдар ішкі істер органдарына жолданған. Басқарма басшысы қазіргі таңда тексеру жұмыстары жалғасып жатқанын тілге тиек етті. Бауыржан Ахметәліұлы міндетті сақтандыру шартын жасамай жұмыс істеп тұрған кәсіпорындардың бар екенін де жасырмады. Мегаполисте 7500-ден аса кәсіптік нысан болса, оның 5000-нан астамы сақтандыру шартын жасамай заңбұзушылыққа жол берген. Негізінде мына жаңағы салаларға келетін болсақ, мына слайдта көрініп тұр. Салаларға келетін болсақ, слайдта көрініп тұр. Мына жерде жаңа 40 жағдайдың 25 оқиғаларымыз, сол жерде 40 адам зардап шекті дедік. Оның көбісі мына құрылыс саласында. Сауда саласында 2-еу, мына өңдеу өнеркәсібінде 4 жағдай болды. Енді негізгілері осы. Денсаулық сақтау саласында ол жерде де бізде мынау жедел жәрдем станциясының көліктері көбінесе жаңағы өздері асығыс уақыттарда сондай жол көлік оқиғасына ұшырады, соған байланысты осы төрт салада бізде негізінен осы салаларда болады. Енді ол қайтыс болғандарға келсек, иә, қайтыс болғандар бар. Ол қайтыс болғандар жалпы бізде динамиканы қарайтын болсақ, негізі біз 18-ші жылы құрылсақ, 18-ден бері негізінде динамикамыз азаю динамикасында. Бірақ онда да қайтыс болу, мысалы бізде қазіргі таңда 8 адам қайтыс болған. Олардың барлығы бойынша тиісті жаңағы зерделеу жұмыстар жүргізіп, мен жаңа айтып өттім ғой, комиссия құрылады. Комиссияның құрамына бір еңбек инспекторы, сонымен қатар бір жұмыскерлердің өкілі и жұмыс берушілердің бір өкілі. Осы үш жақтама оны зерделейді еңбек қызметтеріне байланысты. Сол еңбек қызметтері, мысалы айтып отырмын ғой, мына жұмыскер жұмысқа түскен уақыттан бастап оған еңбек шарты түзілу керек. Еңбек шартына түскеннен кейін жұмыс орнына түскен кезде ол таныстырылу керек қауіпсіздік шараларымен, мынандай деп. Мысалы айтайық, жанар жағар құю станциясында жұмыс істейтін болса, оның қандай жұмыстарды атқару керек. Мысалы ол бас салып жаңа барып құя бермейді ғой жаңа несін, неге барып. Сондықтан мысалы киімі от өткізбейтін киім болу керек, ол киімдермен қамтамасыз ету керек, оны ол тұрақты кию керек. Мысалы жаз уақыттарында күн ыстық деп шешіп тастауы мүмкін. Ал енді мысалы ол қатты өрт алған кезде, жарылыс болған кезде мынау менің күйік шалады да дененің бәрін. Ал анау арнайы киім оны содан қорғайды, өткізбейді отты. Сол сияқты бүкіл мәселелермен қамтылған ба, сол жағы қарастырылады. Жұмыс беруші айтып отырмыз, жұмыс беруші сол қауіпсіздік жағдайларын қамтамасыз ету керек. Ал қамтамасыз етілген жағдайларды жұмыскер пайдалану керек. Бізде негізінен жұмыс беруші сол жағдайларды қамтамасыз етпей жатады. Қамтамасыз еткен жағдайда жұмыскер мысалы соны сол қамтамасыз еткен жаңағы қорғаныш құралдарын пайдаланбай жатады. Мысалы бізде биыл емес, бірақ осыдан 2 жыл бұрын жаздың күні жаңағы жанар жағармай құю станциясында болған жарылыста сол кезде өрт шалған. Сонда арнайы киімі тұр, кимеген, жаңағы ыстық болғаннан кейін алып өзінің киімін киген, жұқа футболкамен киген, оның өрт өтіп кетті. Сөйтіп денесін күйік шалып, содан да жаңағы зардап шеккен еді. Сондықтан осы жағдайлардың бәрі қамтылды ма, соны жұмыскер орындады ма, жұмыс беруші орындады ма, соның бәрі зерденеді. Сөйтіп соның ішінде кім кінәлі екенін анықталады. Енді жаңағы... Жыл басынан бері осындай анықталған жағдайлар бар ма? Мысалы, бізде осы 2 ай бұрын бір бала құрылыс алаңында қайтыс болды. Не, 16 қазан күні, иә. Құлап кетті деді, кейіннен оның төбесіне жоғарыдан ағаш кеп түскені белгілі болды. Иә. Жоқ, ол жерде құлап кетті деп бізге ақпарат ағаш түскен болып келді. Ол жаңағы қазір тексеру жүргізіліп жатыр. Бізден комиссия құрылған, тексеру әлі біткен жоқ. Өйткені ол жерде сот медициналық сараптама жаңағы дайын болған жоқ әлі қорытындысы. Соны күтіп отыр. Сол дайын болса, осы бір аптаның көлемінде ол бітеді. Негізінен жаңа айтып отырмын ғой, бұндай жағдайларда жұмыс беруші жаңағы қорғаныс құралдарымен қамтамасыз ету керек. Жаңағы кемінде жаңағы жерге мысалы төбеден құлау қаупі бар болатын болса, ол жерде тиісті ленталармен қоршап, адамдардың кірмеуін қамтамасыз ету керек. Жаңағыдай арнайы сеткалармен жаңағы
құлаған затты ұстап қолатын сеткалар қойылу керек деген сияқты. Оның мысалы жоғарыда жүретін болса, беліне белдігі болу керек, басында қасқысы болу керек деген сияқты мәселелер. Оның бәрі толық зерделеніп отыр. Қазір тек қана сол сот медициналық сараптаманы күтіп отыр. Содан кейін ол ішкі істер органдарына жолданады. Егер құрылыс компаниясының несі кінәлі болып табылса, оларға қандай шара көріледі? Жоқ, ол жерде сотта шешіледі. Ол жалпы үлкен штрафпен 7,5 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылған. Кінәлі тұлға. Шағымданумен соны біз арнайы осы тақырып алғанымыз, бұл өте бізге қажетті сұрақ болғаннан кейін бүкіл қаламызға мынау жұмыскерлердің әлеуметтік қорғалуына, ертең олардың мысалы үйіне таңертең жұмысына кеткеннен кейін аман есен үйіне оралуына осы жағдайлардың бәрі тікелей байланысты болады. Оған мән үлкен беруіміз керек. Бұның аз болып жатқан жағдайы олар мысалы дер кезінде таныстырылу, мысалы өзінің құқықтары бар екенін, мысалы жаңағы еңбек ұжымдарында мысалы айтамыз ғой, немен жаңағы өзінің функционалдық міндеттеріне байланысты жаңағы қандай жағдайларды орындау керек, соларды өздері де орындау керек, и жұмыс берушіден талап ету керек. Сол екі жақта мысалы өзі орындамағаннан кейін жұмыс берушіден талап ете алмайды біреулер. Одан кейін біреулері жаңағы еңбек шартынсыз жұмыс істейді. Біреулері жаңағы сол жерде немқұрайлық танытады өзінің қауіпсіздігіне, да өйткені ол жаңағыда жағдай, өзіңіз сұраған жағдайдың өзінде мысалы сол жерде ол еңбек шартын, сол қауіпсіз еңбек жағдайларын қамтамасыз етуді талап ету керек. Мысалы қауіпті төніп тұр ма, оның құқығы бар жаңағы жерге жұмыс тоқтата салуға. Ол үшін өзінің тікелей басшысы, жаңағы директор емес, жаңағы участке басшысы болады, бригадир дейтін болады мысалы. Соларға айтады, мына төбеде ана салбырап тұр, мен мына жерде жұмыс істемеймін дейді. Соны маған қауіпсіз еңбек жағдайларын жасақтайсың, тек қана сол кезде ғана жұмысқа шығамын дейді. Осы жағдайларды мысалы мен жаңа атап өткен еңбек құқықтарын қамтамасыз ету үшін талап ету керек те, ол бірінші талап ету үшін ең бірінші еңбек шарты болу керек. Бізде 9 жағдай дедім жаңа, 9 жағдай бойынша бізге арыз шағым түсті. Сонымен қатар мынау 25 жағдай бойынша бұл жерде мынау 25 жағдайдың барлығы зерделеніп мынау ішкі істер орындарына жолданған. Біз мысалы өзіміздің деңгейімізде жаңағы кім кінәлі болған, мысалы кімнің өзінің деңгейінде мынандай жұмыстарды атқармаған деп сол кінәлі тараптарды белгілеп сөйтіп барып жолдаймыз да ішкі істер органдарына. Ішкі істер органдары өздерінің қылмыстық кодексінің талаптарына сәйкес оны ары қарап қосымша жаңағы зерделеп сотқа қарап жолдайды. Біткен істерде енді біз бар ғой, біздің, бірақ біздің құзыретімізде емес те, ол ішкі істер органдарынан жолданған. Ал біздің жаңағы 25 жағдай бойынша барлығы жолданған, барлығы жағдай жолданған. Сондай ақ басқарма өкілдері жыл басынан бері кәсіпорындарға 296 тексеру жүргізіп 316 кемшілік анықтаған. Оның 9-ы еңбек жағдайына байланысты болса, қалғаны жалақы қарызы мен айлық мөлшерінің төмендігіне қатысты. Заң бұзғандар айыппұл арқалап қазынаға 21,9 миллион теңге қаржы құйған. 28% болатын болса, бұл енді жаңа айтып отырмын, өте төмен. Өйткені жұмыс берушілердің барлығы мына мемлекеттік органдар, мемлекеттік кәсіпорындарды қоспағанда барлықтары осы заңдарға сәйкес еңбек кодексіне жаңағы жоғарыда айтқан 2005 жылғы 7 ақпанда қызметкерлердің еңбек міндеттерін атқарған кезде оны жазатайым оқиғаның міндетті сақтандыру заңына байланысты сақтандыру тиіс. Сонда 15 жыл бойы осы енді бұл биылғы показатель, биылғы көрсеткішіміз ғой. Биыл мысалы жылдың соңы болып қалды, соның өзінде мысалы тек қана 28% болып отыр. Соңғы бір айдың ішінде 75 қана компания сақтандырды. Енді біз бұлардың тізімін алып оларға біріншіден хат жолдап отырмыз, еңбек заңнамасының талаптарын көрсетіп, осы жаңағы айтылған, жоғарыда айтылған заңның талаптарын көрсетіп міндеттісіздер деп жолдап отырмыз. Біз бұларға шара көре аламыз, егер де біз ол жерде мысалы бақылау шарасымен сол кәсіпорынға барған кезде ол жаңағы өзінің қызметкерлерін сақтандырмаған болса, біз сонда шара көреміз оларға.
Ал енді бақылау шарасын ұйымдастырмай біз бұларға басқа не аламай. Тек қана біз бұларға қазір ұсыныс айтып, сонымен қатар мынау үкіметтік емес ұйымдар арқылы, осы ақпараттық, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы жолдаулар жасап тұрамыз. Үш жақты комиссияда мысалы бұл жерде де бұл сұрақтарды көтеріп отырамыз. Мынау 5430 компанияның бізде тізімдері де бар. Оларға бәріне хабарлама жібердік. Ескерту, бірақ келесі жылы енді осы талаптарды орындамайтын болса, онда біз үкімет тарапынан ойлаймыз, бұл тиісті бір механизмдер белгіленіп, бұларға жаңағы ертерек жаңағы түзу жөнінде бір ұсынымдар, нақты ұсынымдар жасалады деп ойлаймыз. Айта өтейік, кәсіпорындарда тексеру жұмысын жиілеткен басқарма басшысы жұмыскерлерді арнайы киімдермен, қорғаныш құралдарымен, жабдықтармен және техникалық құжаттармен қамтамасыз етілуін қадағалайтынын айтты. Шымкентте қайырымдылық керуені байқауына өтінім қабылдау жалғасуда. Игі іс жасап жарысатын азаматтар арасында өтетін конкурс республикалық көлемде биыл 5-ші рет өткелі отыр. Бұл туралы арнайы баспасөз брифингінде мәлім болды. Аталмыш шара қайырымдылық пен қамқорлыққа жаны жақын тұлғалар арасында жыл сайын өткізіледі. Негізгі мақсат әлеуметтік көмекке зәру жандарға қол ұшын созу. Жомарт, мейірімді жандардың ісін қалың бұқараға насихаттау. Өзінің еліне іскеріне адал әйелдерді басын қосып жүрген үлкен мекеменің бірі. Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев қоры қайырымдылық керуені 5-ші республикалық байқауының басталғанын жариялаймыз. 5-ші рет өткізіліп отырған қайырымдылық керуені байқауы игі іс жасайтын, қол ұшын созатын жандарды анықтауға, халықтың азаматтық бастамасын жандандыруға және мейірімдік, гуманизм сияқты адамгершілік құндылықтарды нығайтуға бағытталған. Байқау жыл сайын Қазақстанның дамуына қомақты үлес қосқан батыл, қамқор жандарды, меценаттар мен нағыз патриоттарды анықтайды. Байқауды президенттің қоры, Қазақстанның іскер әйелдер қауымдастығы, КТК телеарнасы жүзеге асырады. Байқауға әлеуметтік қоғамдық мәселелерді шешуге үлестерін қосатын және өзгелерді өздерінің игі ісімен ынталандыратын жеке және заңды тұлғалар қатыса алады. Байқауға кәсіпкерлік субъектілері қайырымдылық қызметі мемлекеттік қолдау мен мемлекеттік грант, мемлекеттік тапсырыс және тағы да басқа байланыс адамдар қатыса алмайды. Сайысқа қатысушылар 7 номинация бойынша бақ сынасады. Олар асар, туған жер, батыл жүрек, мейірім жолында, қайырымдылық тарихы, бала жүрегі және жануарға мейірім. Аталған номинациялар қоғамдағы түйткілді мәселелерді шешуге атсалысқан азаматтарға беріледі. Лауреаттар мына номинациялар бойынша анықталады. Асар номинациясы халықтың салт-дәстүрді сақтауға бағытталған қайырымдылық қызметті атқаратын жандарға табысталады. Туған жер номинациясы білім беру, экология және абаттандыру, мәдени нысандарды қалпына келтіру және де тағы да басқа салаларды туған өлкесіне қайырымдылық көрсеткен лауреатқа табысталады. Қамқор жандар арасында өтетін байқауға өтінім қабылдау 30 желтоқсанға дейін жалғасады. Байқауға қатысу туралы толық ақпаратты www.fnn.kz, www.businesswoman.kz сайттарынан табуға болады. Айта кету керек, өткен жылы осы номинацияларға Шымкенттен 40 үміткер қатысып, оның 3-і жеңіске жеткен. Шымкентте қыздар арасында тұңғыш рет әлем чемпионатының жеңімпазы шықты. Ол 18 жастағы боксшы қыз Элина Базарова. Сұлулығымен, мысы, нәзіктігімен қайраты қатар келген бойжеткенді біздің арнаның түсірілім тобы, дос жарандары мен әкімдік мүшелері әуежайдан қошеметпен қарсы алған болатын. Элина Базарова 2004 жылы Түркістан облысы Төлебе ауданы Көксәйек ауылында туған екен. 9 жылдан бері бокспен айналысады. Жасөспірімдер арасындағы Азия чемпионатының қола жүлдегері. Сонымен 2019, 2020, 2022 жылдардағы ел чемпионатының жеңімпазы. Барлықтарыңызға үлкен рахмет, құттықтауларыңызға. Біздің спорт школамыздың Заңғарға үлкен рахмет мені қолдағанына. Мені осы жарысқа әлем чемпионатына дайындаған аға бапкерлеріме үлкен рахмет. Нұрбота ағайыма, осы жарысқа дайындаған Алмас ағайыма үлкен рахмет. Менің
тұңғыш бапкерім Әлімжан ағай, сіздерге үлкен-үлкен рахмет. Осы жетістігім сіздердің арқаңызда, сіздердің арқаңызда. Жастар арасындағы Испанияның Аликанте қаласында өткен әлем чемпионатына 73 мемлекеттен 597 спортшы қатысқан. Ал Қазақстан Республикасы құрамасынан қыздар мен ұлдар қосылып 24 азамат барыпты. Елена Базарова 54 келі салмақта өнер көрсеткен. Бірінші жекпе-жекті Жапония мемлекетінің спортшысын 5-0 есебімен жеңіп бастаған. Екінші жекпе-жекті Индия мемлекетінің спортшысын голландиялық аруды 3-2 есебімен жеңіп, ақтық сында Германия мемлекетінің аруымен шыққан. 5-0 есебімен 10-ы да жеңіп әлем чемпионаты атанған. Өздеріңізге белгілі, мына Испания елінде жастар арасында әлем чемпионы болып өткен болатын. Ұлттық құрама сапында 54 килограмм салмақта біздің Елина қызымыз қатысып, 4 кездесу өткізіп, барлық кездесулерін айқын басымдықпен жеңіп, жеңімпаз атанып келе жатыр. Бұл мына Шымкент спорты және де мына Қазақстан бокс тарихында үлкен жетістіктердің бірі деп білемін. Сондықтан біз оған өте қуаныштымыз. Өздеріңіз білесіздер, бізде әйелдер боксы Шымкентте жақсы дамыған. Спортшыларды қарсы алу рәсіміне қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан да келіп, Елинаға ақ тілегін арнады. Жапон спортшысын, Үндістан спортшысын, сонымен бірге финалға шыққан неміс қызында 5-0 қылып жеңген екен. Құтты болсын. Бұл жеңіс. Бұл жеңіс тек қана Елинаның жеңісі емес, бұл Шымкент спортының жеңісі, бұл Елинаның ата-аналарының, туысқандарының, бауырларының жеңісі деп бағалаймыз. Сондықтан алдағы уақытта осындай жеңістер көп болып, жастарды жігерлендіре берсін. Айта кету керек, Шымкент қаласының 2021-2025 жылдарға арналған даму жоспарының нысаналы индикаторларымен ерекшеленеді. Соның ішінде спорт саласы бойынша белгіленген жоспарды орындау 4 бағытта жүргізіледі. Ең алдымен Шымкент қаласы әкімдігінің алдында дене шынықтыру және спортпен айналысатын азаматтардың санын жалпы халықтың 50%-на дейін жеткізу мақсаты тұр. Бұл бойынша 2022 жылғы меже 35.9%, яғни 396.336 адам. Ал нақты іске асырылғаны 36.2%-ға жетті. Ол дегеніміз 402-де 544 адам. Яғни жоспар артығымен биыл орындалды деген сөз. Көркем гимнастика шеберлері жарады. Эстетикалық топты гимнастикадан Австрияда өткен әлем чемпионатында Қазақстан құрамасы Шымкенттік Кармелита командасы 3-ші орынды жеңіп алды. Гимнастшылар Алия Юсупова басқаратын нөмірі 9-ші көркем гимнастика спорт мектебінің оқушылары. Оларды жанкүйерлері Шымкент әуежайынан күтіп алып қошемет көрсетті. Айта кетейік, эстетикалық гимнастика бұл көркем гимнастика би және акробатика элементтерін біріктіретін синтетикалық спорт түрі. Белсенді билей жүріп, музыканың жалпы сипатын жеткізу, түрлі эмоцияларды беру. Оны Қазақстанда 2018 жылдан бері эстетикалық топтық гимнастика федерациясы насихаттап жүр. Спорттың бұл түрі ұлттық олимпиада комитетімен мойындалған, еліміздің мәдениет және спорт министрлігімен аккредиттелген. Біз және біздің тренеріміз Австрия мемлекетінде Грац қаласында международный турнир мен чемпионат әлем чемпионатына қатысып келдік. Международный турнир 2 күн өтті, әлем чемпионаты тағы да 2 күн өтті. 4 күн қалыспай өзіміздің бар күшімізді көрсетіп, осындай жетістікке жетіп отырмыз. Барлық қазақстандықтарға рахмет, жанкүйерлерімізге, бапкерлерімізге, президент федерации эстетическая групповая гимнастикаға рахмет. Біз Шымкенттің эстетикалық командамыз, бірінші рет әлем чемпионатына барып атыр. Осы әлем чемпионатында Қазақстан құрама командасының ішінде 3 команда қатысып, Астана қаласының командасы, Алматы қаласының командасы, Шымкенттің командасы бірге бір команда болып қатысып, 3-ші орын алды. Бізді қыздарымыз қола медальде елінді. Бізді командамыз өткен айында Малайзияда өткен Азия чемпионатында жақсы өнер көрсетіп, чемпион болып атанған.